британдық bbc one телеарнасы ұсынатын отверженные телехикаясы енді қазақстанда да көрсетіледі режиссер том шенклендтің кинотуындысын бүгіннен бастап әр дүйсенбі сайын кешкі сағат он жарымда хабар арнасынан көруге болады алты бөлімнен тұратын фильм виктор гюго жазған романның желісімен бельгия және францияда түсірілді ол 19 шы ғасырдың басында болған оқиғаларды баяндайды нан нұрлаған үшін абақтыға қамалған басты кейіпкер жан бальжан түрмеден қашып көп жылдар бойы инспектор жавиерден жасырынып жүреді сонымен бірге бой тасалап жүрген қашқын қайтыс болған Фантины есімді келіншектің казетти атты қызын бауыр басып оған бас көз болады бұл оқиғалар 1832 жылы парижде болған көтеріліспен тұспа келетті.